Шығыс Қазақстан облысында алдағы 3 жыл ішінде 3,5 мың мұғалім оқу партасына отырады. Олар үш тілді білім беруді дамытуға арналған өңірлік бағдарлама шеңберінде қайта оқу курсынан өтеді. Қазір өңірде физика, химия, биология сияқты пәндерден 120 оқытушы ағылшынша тіл сындырып жатыр. Өскеменде 51 оқытушы партаға жайғасқан. Араларында Көкпекті, Қатонқарағай, Жарма сияқты Шалғай ауданының мұғалімдері де бар. Курсқа қатысушыларға 4 тіл маманы дәріс беруде. Олардың біреуі Филиппин елінен шақыртылған. Информатика мұғалімі Гүләйім Әбісейітоваға бастапқыда ағылшын тілін үйрену қол жетпестей көрінген еді. Алайда ынта мен талаптың арқасында қазір сабақ жоспарын ағылшынша әзірлеуге машықтанып алған. Ағылшын тілінде еркін сөйлеудім, қажеттілігі онша жоқ дегенін сөйтіп түсіндірді бізге. Сондықтан қазір мысалы біз өзіміз топ бойынша ағылшынша сабақтарды дайындап, соны қорғау үстіндеміз. Бүгін ертен біз ағылшын тілінде физиканы, информатика, химия, биологияны оқытып кетпейміз. Өйткені оған арнайы мамандар әзір дайындалған жоқ. Ол үшін реформа жаңағы жоғарғы білім беру ұйымдарында, педагогикалық колледждерде басталу керек. Онымен де жұмыстар істеліп жатыр. Екі колледжде физика, химия пәні мұғалімдерін 5-9 класқа дейінгі беретін мұғалімдерді даярлау үрдісін енгізгей жатырмыз.